Тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен, бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырайық. Бүгін 23 маусым, сонымен қатар мемлекеттік қызметкерлер күні екенін атап өттік. Ендеше біздің студиямызға келіп жайғасқан меймандарымызбен таныс болыңыздар. Енді мемлекеттік қызметкерлер күніне орай ұйымдастырылған үздік ауыл әкімі байқауының және жылдың үздік мемлекеттік қызметшісі байқауының жеңімпаздары Аслан Рахымбергенов мырза, Құлжахан Елемесова ханым және Жарылқасын Сақтаған мырза. Қош келдіңіздер. Қош келдік. Алдымен мереке құтты болсын. Шын жүректен құттықтаймыз. Таңшолпанның студиясында өздеріңіз көргенімізге шын жүректен қуаныштымыз. Таң нұрлы болсын дейміз. Енді жалпы қазір көрермендерге бір түсінікті болсын, айтып жатырмыз ғой, үздік ауыл әкімі деген сияқты. Жалпы осындай бір критерияны, осындай бір байқауды ұйымдастырған кезде ең алғашқы, былайша айтқан кезде мақсат, ең алғашқы ұйымдастырушы атыратын істерге қойылатын міндет қандай? Содан бастайықшы, соны білгіміз келіп отыр. Қайырлы таң, құрметті қазақ елі. Ең алдымен барлық мемлекеттік қызметшілерді 20 маусым мемлекеттік қызметшілер күнімен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Бұл салада еңбек еткен ардагерлерімізді құттықтаймыз. Екіншіден, мемлекетімізде мемлекеттік істер жөніндегі агенттігі жылдан жылға мемлекеттік қызметшілердің дамыту үстінде, соның бір көрінісі ретінде осы байқаулар кейінгі 4 жылда ұйымдастырылып келе жатыр. Биыл 4-ші мәрте үздік ауыл әкімі байқауы ұйымдастырылды. Жалпы бұл байқаудың негізгі идеясы ауылдық жерлерде атқарылып жатқан тың жобаларды жүзеге асыру, сол жерде атқарылып жатқан жұмыстарды көрсету, насихаттау, жалпы ауыл әкімдерінің былайша айтқанда мотивация беру болып табылады. Негізгі өзі 2 этаптан тұрды. Алдымен облыстық іріктеу жұмыстар жүргізілді. Өңірлік. Сол жерден іріктеліп шыққандары республика деңгейінде өздерінің жобаларын қорғап, кейістік ситуациялық мәселелерді қорғап шықты. Соның нәтижесі бойынша конкурстық комиссия өздерінің қорытындысын шығарып, үздіктерін анықтады. Жарылқасын ханым, сіз қандай жоба қорғадыңыз? Күлжахан ханым, кешірім сұраймын. Сіз қандай жоба қорғадыңыз? Мен саламатсыздар ма, құрметті Таңшолпан бағдарламасының көрермендері, бірінші сәлемдесіп өтейік. Менің жобам бұл жерде ірі жоба болды. Бұл бізде совет кеңес өкіметі дейді ғой, кеңес өкіметі кезінде бізде алмалы совхозы 1855 гектарға алма егетін қылдыз. Соның бәрі кезінде мына Қырғызстан Республикасынан аламыз ғой. Біз суға, су жерден чудо суын аламыз. Су болмай, қиыншылық кездері алманың бәрін қуратып алдық. Алманың бақтың бәрін. Біздің Жамбыл облысы Қордай ауданы ғой. Қордай ауданының сонау шалғайда 120 километр ауданның орталығынан шалғайда жатқан ауыл соңғы нүкте. Бір шеті Қырғызстан шекарасымен шекаралас, бір шеті таулы аймақ. Тек қана біздің сол Қарасай ауылдық округі, 2 елді мекен, Қарасай Батыр және Еңбек ауылдары. Біз алма бағын өсіріп, жаңағы бүкіл әлемге даңқы шыққан алмалы совхозы болған. Кейін осы алма, айтып отырмын ғой, жойылып кетті. Содан кейін осы климатымыз тек қана алма бағын өсіруге қолайлы. Сондықтан осы алма бағын көтеру мақсатында біз жаңағы 3 шаруа қожалығын біріктіріп, соның арқасында жаңағы ТО Азия-Сат жауапкершілігі шектеулі серіктестік Азия-Сат бүгінгі таңда 160 гектар жерге жаңағы жерді алып, оның 118 гектарына интенсивті алма бағын өсіріп отыр. Жаңағы тамшылатып суғару жүйесі арқылы бүгінгі таңда бұл жаңағы алма бағын өсіріп жаңағы экспорттауды қазір көздеп отыр. Биылғы жылы мысалы жаңағы алма сақтайтын тоңазытқыш, алма сақтайтын тоңазытқыш 2,5 миллиардқа соғылып жатыр. Міне қолданысқа беріледі қыркүйек айында. Және де 30 орындық жатақхана. Сырттан келгендер болады. Өзіміздің ауылдан баратындар бар, мысалы күн-түні жатып істейтіндер, соған жатақхана салып жатыр. Және де келесі жылға алма бағын ұлғайтуға тағы 50 гектар жерді ұлғайтайын деп отыр. Бұл бақтың бір жақсы жері, ауыл тұрғындарын 30 адамды тұрақты жұмыспен, 250-300 адамды маусымдық жұмыспен қамтып отыр. Тамаша, сол үлкен жоба болды, жоба менде. Сол
Енді жаңа есімімізді шатастырып жатырмын ғой, жақсылыққа балайық. Біз ырымшыл халықпыз ғой. Бұдан кейін де осы бір жұмыстарыңыз, істеріңіз берекелі болып, алдағы уақытта үлкен жемісін беріп, халықты жұмыспен қамтамасыз ету жағынан да, өзінің былайша айтқан кезде халықтың нәпақа табуына да өзінің үлкен септігін тигізсін деп тілек білдіреміз. Енді Жарылқасын мырза, өзіңізден де сұрай отырайық. Сіз үшін жалпы үздік қызметші деген қандай болу керек? Үздік қызметші деген енді нақты бір бізде мемлекеттік қызметкерлердің әдеп кодексі деген кодекс бар ғой. Сол әдеп кодексінде негізі мемлекеттік қызметкерлердің қандай болу керек екендігін нақты көрсеткен да. Әдеп кодексі ол егер идеалды мемлекеттік қызметкер деп алатын болсақ, жалпы мемлекеттік қызметкерлер сол әдеп кодексінде көрсетілген қасиеттерге ұмтылу керек деп есептейміз. Ол адалдық, бағанағы халықпен жұмыс жасау кезінде, одан кейін ашықтық, енді барлық критерийлерге сол сай болу керек. Енді ондай мемлекеттік қызметкер болмайды әрине, тура әдеп кодексінде, бірақ соған ұмтылатын мемлекеттік қызметкерлер болу керек деп есептейміз. Идеал жоқ, бірақ соған барлығымыз ұмтылуға тырысу керек дейсіз. Сіздерде қанша кезеңнен тұрды? Бізде 2 кезеңнен тұрды. Алматы облысында, мен өзім Алматы облысынан келіп отырмын. Алматы облысында біз шағын және моноқалалар дамыту бойынша жобалар ұсындық. Мен өзім Қаскелең қаласының дамыту бойынша жобалар ұсындым. Одан Алматы облысынан үздік болып, республикалық кезеңге жолдама алдық. Республикалық кезеңде біз мемлекеттік аппараттың қызметін арттыру бойынша ұсыныстарымызды енгіздік. Мен мемлекеттік қызметке пікірсайыс қозғалысын әкелу керек деген ұсыныс енгіздім. Өйткені мемлекеттік қызметкерлер олар өте кәсіби мамандар, бірақ өкінішке орай бағанағы өзінің ойын ашық жеткізе алмай жатады. Мемлекеттік қызметкерлер халықтың алдында еркін сөйлеу керек. Сіздер сияқты, сіздердің әріптестеріңіз сияқты журналистердің алдында өзінің ойын еркін жеткізе білу керек. Сол үшін ондай технологияларды бізге пікірсайыстың технологиялары береді. Ол өте маңызды, және біз нақты механизмін көрсеттім. Осы жобамды қорғаған кезде жоба ұнаған болу керек. Сол үздік мемлекеттік қызметкерлердің қатарына сол жоба арқылы мені қосты. Бір дебаттың да арасында былайша айтқан кезде көрініс табылады ғой, бір-бірлерімен бір пікір таласу, жарысу деген сияқты сұрақ қоя білу. Негізі әлемдік тенденция ғой пікірсайыс деген. Мысалға Америка Құрама Штаттарының өзінде ол 18-17 ғасырдан бастап алған. Бізде енді Қазақстанда енді дамып жатыр. Бірақ мемлекеттік қызметкерлер қазір енді әлеуметтік желіде әртүрлі жағдайлар болып жатады. Бірақ енді мемлекеттік қызметкерлерге пікірсайыстың ораторлық қасиеттері міндетті түрде керек. Олар халықтың алдында ойын ашық жеткізе білу керек, өзінің жасап жатқан жұмысын тым болмағанда жеткізе білу керек та. Бұл жерден айта кету керек, жалпы негізі тек мемлекеттік қызметкер ғана емес, кез келген маман иесі өзінің мамандығына қатысты кез келген сұраққа емін-еркін жауап беріп, және келіп тұрған тұтынушыға да қарама-қарсы бағытта өзінің бір пікірін білдіргісі келсе, емін-еркін сөйлеу керек деген ойдамыз. Енді қазіргі кезде әлеуметтік желі болсын, Инстаграм болсын, ораторлық курс дейміз, дұрыс сөйлеу әдебі дейміз, шынайы кәдімгі кәсіби мамандар тарапынан түрлі сондай курстар бар ғой. Енді бұл бағыт өте бір, қалай айтсақ болады, қарқынды дамып келе жатыр деп айтсақ артық емес. Енді Асан мырза, сізден сұрағым келіп отырғаны, жалпы егер қоғамның арасынан ауыл туралы сұрақ сұрайтын болсақ, барлығы ой, ауылдан көбісі көшіп жатыр, қалаға кетіп жатыр деген сияқты пікірлерді біз жиі естиміз. Шынымен де дәл солай ма, әлде ауылдың қазір бүгінде гүлденіп, ауылдағы азаматтар сол жақта керісінше қалып өздерінің жаңа кәсіптерін дамытып жатқан азаматтардың да қарасы көп пе? Енді біз шынайы сол жақта болмағаннан кейін көбінесе қаланың күйбең тіршілігімен ол нәрсені байқай білмейміз, тек еститініміз ғана. Сұрағыңыз орынды. Жалпы басқа ауылдық округтер үшін жауап бере алмаймын. Өзім басқаратын Балқантау ауылдық округін келетін болсақ, бізде қатты көшу үрдісі байқалмайды. Байқалмайды? Тұрақты. Егер көшіп жатса, ауылдың тұрғындары кейбіреулер келіп жатады. Мәселен, алдында дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша бір отбасы көшіп келді, бір отбасы көшті. Сәйкесінше бір отбасылар көшіп жатса, бір отбасылар келіп жатады. Қазір ауылда жаппай көшу тенденциясы байқалмайды. Енді оның барлығы қазір ауылды жерлерге, құдайға шүкір, интернет келіп жатыр, байланыс жүйесі жүріп жатыр. Суы бар, қаладағындай үйлерде тартылған. Ауылға баратын негізгі мәселелердің бірі ауылға баратын жол мәселесі болған. Ол да бүгін шешімін тауып отыр. Биылғы жылы ауылға баратын 9-6 шақырым жол бар. Жергілікті бюджеттен 321 миллион теңге бөлінді. Сол жоба биыл толық аяқталады. Осының барлығы жастарға арналған спорт кешені бар. Кешкі уақытта тиімді ұйымдастырады, бос уақыттан
осының барлығы жаңағы ауылдың тұрақтануына бүгінгі күні әсерін беріп тұр. Негізгі кәсіп ауылда мал шаруашылығы, егін шаруашылығы, сол өздерінің кәсіптерін домалатып отырған жайлар бар. Енді Құлжахан ханым, менің сұрағым келіп отырғаны, қазір айтып жатырмыз, мысалы, түрлі осындай спорт кешендері салынып жатыр, асфальт жол салынып жатыр дейміз. Мына заманауи бағыттағы түрлі арнайы орнатылатын шамдар бар деген сияқты. Бірақ біз өзіміз негізі ауыл деген кезде бізге бала күнімізде не елестейді? Сол шаң тозаңның ортасында допты теуіп, қарапайым бір-бірімізге бір көршімен емін-еркін түнде болсын, кез келген уақытта болсын, барып сол үйге кірсе, сол үйге бірден дастархан жайылу деген сияқты. Сол бір ауылдың бір атмосферасы біздің барлығымыз сағындырады. Біз барлығымыз осы қалада жүрген кезде ауыл деген уақытта бірден сол бір көрініс елестейді көз алдымызға. Осындай бір заманауи тенденциялармен сол бір ертең болашақта 20-30 жылда соның барлығын жойып алмаймыз ба? Осындай заманауи үлгідегі үйлерді салып, асфальттың барлығын орнатып деген сияқты. Біз түпкі мына ауыл деген сөздің ұғымынан алыстап кетпейміз бе? Жоқ, алыстамаймыз. Алыстамаймыз. Өйткені қазіргі таңда, бүгінгі таңда сіз қазір алдында сұрақ қойдыңыз, қазір осының бәрін қосып бір аталамен қорытайын сізге. Біз қазір айтып отырсыз, ауылдан көшіп кеткендер азаматтар бар ма деп. Иә, бізде біраз адамдар кезінде қиыншылық болды, сол кезде көшіп кетті. Ауыл босап қалды біраз. Нақты қандай қиыншылыққа байланысты? Қиыншылыққа байланысты жұмыс болмады ғой. Енді соңғы нүкте біздің ауыл шалғайда жатқан. Аудан орталығынан 120 шақырым, облыстан 400 шақырымда. Бүгінгі таңда мысалы үшін қазір ауылдың жастарының бәрі ауылға қайтып жатыр. Өз кәсіптерін ашып жатыр. Мал шаруашылығы, егін шаруашылығы. Мінекей қазір бие байлап, бие сауып, қымыз ашытатындар өте көп. Мысалы, оны қазір тасымалдауда, өткізетін жерлерде бірінші өзіміз тұтынудан қалғанын басқа жерлерге апарып өткізеді. Мысалы, өз бизнестерін ашып жатыр ғой, кәсіптерін. Ауыл жастар көп қазір қайтадан ауылға қайтып келді. Өйткені ауылда қазір 23 көше бар, 23 көшенің бәрі орташа жөндеуден өтті, 100%. Орташа жөндеуден өтті. Үлкен сауықтыру кешені, спорттық сауықтыру кешені салынуда. Мына 22 жыл басталды, өтпелі. Биыл 23 жыл қолданысқа беріледі. 3 мектебіміз бар. Күрделі жөндеуден өткен, жаңағы дәрігерлік амбулатория күрделі жөндеуден өтті. Еңбек ауылы, бізде екі елді мекен ғой. Қарасай ауылдық округі, Қарасай Батыр және Еңбек ауылы. Еңбек ауылында мысалы клуб күрделі жөндеуден өтіп қолданысқа берілді. 2 шағын футбол алаңдары салынды. Жаңа уличное освещение дейді, көше жарықтандырулары. Қазір барлығы бар. Халыққа барлық жағдай жасалынған. Ертең тағы да басқа да жаңа проектілеріміз бар ауылға деген. Қайта бүгінгі таңда біздің ауылдың жастары түгел ауылға көшіп келіп жатыр десек те шатаспаймыз. Өздері жаңағы мына кәсіптерін ашып жатыр. Одан қалса мінекей демеушілік көмектерін көрсетіп жатқан ауыл жастары. Мысалы, кеше мына алмалы деп отырмын ғой бағанадан бері. Үлкен алмалы саябағын ашты. 2000 ағаштың түрін отырғызды. Бүгін ағаштары бой көтеріп жатыр. Мына мешіттерге асхана салып, мысалы, жаңа хатымхана дейді, Құран оқытылатын жерлер. Сондай көмектерін көрсетіп, демеушілік көмектерін көрсетіп, ауылға қарай бір-бірін тартып, ауылға жылжып жатыр. Жандандырып жатыр дейсіз. Жандандырып жатыр. Қазір ауылымыз кәдімгідей өзгерді, өзгерістер көп, мысалы. Жақсы. Енді мен барынша мүмкіндігінше бізде тікелей эфир уақыты болғандықтан жеке-жеке әрбіріңізге сұрақ қоюға үлгеріп қалып жатырмын. Енді Жарылқасын мырза, сіз ораторлық жаңа айтып жатырсыз ғой, бағытта деп, осы кез келген қызметші барынша өзін сөйлей білу керек, емін-еркін ұстай білу керек деген сияқты. Басқа мысалы өзіңіздің әріптестеріңіздің жобаларын бірге көрдіңіздер ме, әлде сіздер бір-бірлеріңіздің көрмейсіздер ме? Көрген болсаңыз, мен сұрағым келіп отырғаны, сіздің бағытыңыз бір бөлек, ол азаматтар тарапынан бір ұнатқан жобасын өзіңіздің қаперіңізге алған бір қандай да осы қызметшілерге қатысты түртіп алуға болады деген дүние айта аласыз? Басқа мемлекет қызметкерлерінің жобасын толыққанды көре алған жоқпыз, өйткені жеке-жеке кірдік байқауға. Оған дейін әркім өзі дайындалып деген секілді. Бірақ ұнаған жобалардың бірі мынау салық басқармасының маманы болды. Ол өзінің салық жүйесіне байланысты бір бағдарлама ұсынған болатын. Салықтағы жұмысты жеңілдету мақсатында. Енді ол өздерінің сферасына байланысты, өз бағыттарына байланысты болды. Солай әркім барлық мемлекет енді мысалы ендеше сіздің дәл осы ораторлыққа қызметшінің дұрыс сөйлеуіне қатысты нақты қазір қандай да бір бағыттар жолға алынды ма? Осы арқылы енді барлық қызметшілер белгілі бір уақытта арнайы курсқа жаза ма, арнайы болмаса келетін оқытушылар бар ма деген. Жақсы сұрақ. Бұл енді жоба енді аяқталды конкурс. Бірақ мен ол кезде механизмді ұсынған кезде нақты
кім жасайды, қалай жасау керек барлығын көрсетіп бердім. Егер осы агенттік тарапынан қолдау білдіретін болса, бізде пікірсайыс орталықтары бар. Қазақстанда қазір пікірсайыс өте жақсы дамыған. Барлық қалаларда пікірсайыс федерациялары бар. Солар арқылы ол кісілермен мен осы байқаудың алдында сөйлестім. Ол кісілер мемлекеттік қызметкерлерге пікірсайыс үйретуге дайын. Яғни арнайы механизмді біз құрып, солай дайындап алып келдім. Яғни егер қолдау білдірілетін болса, ешқандай кедергісіз біз мемлекеттік қызметкерлерге ораторлық өнерді үйретуді бастап кетуге болады. Енді сіздерге осы ретте алғыс айтудан басқа айтарымыз жоқ. Өздеріңіздің шынайы мына уыстарыңыздан шыққан әрбір сөздеріңіз түсінікті, бізге халықта оны сезініп отыр деген ойдамыз. Өздеріңіздің жұмыстарыңызға деген махаббаттарыңыз, өздеріңіздің жұмыстардағы шеберліктеріңіз барлығы байқалып тұр. Сол себепті жылда өтетін осы үздік ауыл әкімі болмаса үздік қызметші деген атаққа лайықты жандар келе берсін дейміз. Жұмыстарыңыз жемісті болсын. Біздің студиямызға келіп таңсәріде біздің сауалдарға жауап берген үшін алғыс білдіреміз. Және де өздеріңіздің дәл осы Қарағанды облысы Қарқаралы ауданы Балқантау ауылдық округінің азаматтары және де біздің Жамбыл облысы Қордай ауданы Қарасай ауылдық округінің азаматтары шын жүректен өздеріңізді көріп бір марқайып отырған болар. Бізде Таңшолпан бағдарламасы атынан сол жандарға, ауыл тұрғындарына сәлем жолдаймыз. Аман жүріңіздер. Басшылықтарыңыз, дәл осындай басшыларыңыз барда сіздер бақыттысыздар деп білеміз. Сол себепті таң нұрлы болсын. Көп рахмет. Сіздерге көп рахмет. Қымбатты көрермендер, ұлттық арнадан алыстамаңыздар. Бізбен бірге болыңыздар.